бар. Өзіне қалай жақсы, солай болғаны дұрыс. Жалғыздық несі жақсы? Одан да жанында бір бала болғаны дұрыс деп ойлаймын. Мен қыз баланың өзіне бала туып алу дегенді құптамаймын. Өз үшін ғана туып алған әйел кісілер болса, негізі оған мен қарсы емеспін. У ребенка должна быть полноценная семья. И мать, и отец. Әке басым оған қарсым, себебі оның бала кейін өскеннен кейін әкем қайда, мектепке барған кезде басқа балалары кем болады дегендей. Ол жағын түсінбеймін негізінде, өзім үшін тудым деген сөз. Ол кісілерге өте нашар қараймын, өйткені енді андай бар ғой, медициналық тұрғыда бала табады да. Бірақ менің ойымша әр кішкентай туылған баланың әкесі болу керек және анасы болу керек тәрбиелеу үшін. Сондықтан да өте негізі дұрыс қарамаймын. Если у вас есть ребенок, вы мать или отец, блин, забудьте про свои «я хочу», просто живите для ребенка. Это будет приятная обстановка для него. Адам, тұрмысты не үшін құрады? Болашақта күйеумен тұрып, толық отбасы болып, балалы шағалы болу үшін құрады.